дәріханада дайындалған жақпамайлар мен ертінділердің бағасы 10 есе өсуі мүмкін денсаулық сақтау министрлігі қазақстанға әкелінетін дәрлік заттарды тіркеу мен сертификаттауға жаңа талаптар еңгізуді көздеп отыр неліктен дәріханалар мен жеткізушілер наразылық танытты толығырақ тілші тарқатады ольга цейс фармацевтикалық нарықта 30 жылға жуық қызмет атқарып келеді компания Европа, қытай және ресейден дәрілік заттарды өндіруге арналған өнімді сатып алады және оларды дәрілік заттарды жасауға құқығы бар дәріханаларға жеткізеді денсаулық сақтау министрлігінің қазіргі талқылатын жаңа бұйрығы бұл заттарды қазақстанда тіркеу және сертификаттауды талап етіп отыр ау сұлғы, служ... бұл қызмет түрі өте күрделі ұзақ жүреді және ақылы арзан деп айтуға келмейді егер бұл заң күшіне енсе біз жай ғана ісімізді тоқтатамыз біз жай ғана жұмыс істей алмаймыз себебі қазақстанда заттардың бағасы көз ілеспес шапшаңдықта өсіп барады олар бізге жұмыс істеуге рұқсат бермейді біздің болжамды бағалауымыз бойынша баға кем дегенде бес есе өседі бұл болжамды түрде аз деп есептеген күннің өзінде кезінде қарағанды қаласында ондаған дәріханалар дәрігерлердің рецепті бойынша емделушілерге және ауруханаларға арналған ерітінділер мен жақпа майларды шығарды қазір санаулы ғана қалды себебі мемлекет оларға қойылатын талапты үнемі күшейтіп келеді енді дәрі дәрмек өндіруге құқық бар дәріханалар толығымен жабылуы мүмкін дегенмен көптеген ерітінділер майлар мен тамшылар үшін дайын пішіндер қарастырылмаған байыш, будет... егер баға өте жоғары болса біз бұл заттарды сатып ала алмаймыз ба деп қорқам. өзіміздің алған шығындарды жаба алмай қаламыз сол себепті дәріхана жабылады егер аталмыш өнімдердің орнын ауыстыра алатын болса зауыттар фармацевтикалық препараттарды шығарса онда жақсы болар еді бірақ қазіргі уақытта балама жоқ как то получается абсурдно әйтеуір абсурдқа айналады біздің сертификаттауымыз стандарттауымыз халықаралық стандарттардан жақсы ма осылайша біз бұл нормаларды мойындамаймыз ба шетелдік жеткізушілердің артықшылығы бар ма әрине бұл бірінші кезекте тұтынушылардың қалтасына қиындық түсіреді мұндағы мақсат не екені белгісіз олар бизнеске қосымша әкімшілік кедергі келтіреді қандай да бір контрафактілік көп мөлшерде егер вагондармен әкелінсе онда заң қолданылсын бірақ фактілер жоқ медициналық және фармацевтикалық бақылау комитеті фармацевтердің үрейін негізсіз деп түсіндірді қазір бірнеше министрлік бизнес мен бірге ескірген немесе қайталанатын талаптарды жою үшін нормативтік құқықтық актілерді қайта қарау үстінде олар жай ғана зауыттық дайын дәріні қабылдайды оның құны шартты түрде мың теңге олар оны алып ұнтақтап емделушілерге береді қызмет үшін алты мың теңге алады Үш жүзінде олар ештеңе шығарған жоқ және дайын препараттарды бір бірімен араластыру жағдайлары әлі де бар импортталған заттарды сертификаттау және тіркеу туралы сәттер бұйрық жобасынан алынып тасталуы мүмкін деп сендерді ерик құлшанов сондықтан дәріханалар шығаратын заттарға да дәрдәрмектерге де баға көтерілмеуі Ақсы сәуле қызы жандос бақытұлы Данил заславский бесінші арна